Жерар Депардье қазақ киносынан жаңа рөл алды. Қанапия Телжановтың бейнелеу өнеріндегі орны. Атаңызға айналған француз актері Жерар Депардье рухани дағдарысқа түсіп, өзінің балалық шағын еске түсіру үшін елімізге келді. Өйткені ол дәл осыдан 50 жыл бұрын ата-анасымен Қазақстанға келіп, өмірінің ең жауапты сәттерін Қазақ даласында өткізген болатын. Бұл атақты актердің шынайы оқиғасы емес. Бар болғаны Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы қолға алған жаңа фильмнің желісі. Камера! Это вне кадра, здесь вне кадра. Қапшағай қаласының маңайын отандық киногерлер көп жылдан бері түсірілім алаңына айналдырып келеді. Бүгінде мұнда «Дала дауысы» атты су жаңа картинаның түсірілімі өтуде. Романтикалық драма жанрында түсіріліп жатқан фильмнің сценарийін Данияр Күміспаев пен француз сценаристі Винсан Равалек жазған. Ал режиссері есімі елге белгілі Ермек Шынарбаев. Кинодағы шығармашылық жолын Әуезов шығармасын экрандау арқылы батыл қадамнан бастаған Ермек Шынарбаев қазақ киносының белді тұлғасы. Ол қарындасым Люся, Кек, Азған үштіктің азабы сынды туындылармен талай фестивальден жүлде алып, отандық киноны кәсіби деңгейде биікке шығарды. Меня в школу записали, а мне мама новое платье купила. Красивое. А ты чего с той стороны идешь? Я через канал по мосту перешла. А дядя Федя теперь у нас живет. Люся, а ты куда идешь? К вам иду. К нам? В наш дом? Ну идем же туда скорее. 2010 жылы өзін сериал жанрында сынап, «Астана махаббаты менің» телехикаясымен көрерменнің көңілін жаулады. Туындыларында әрқилы тақырыптарды қамтыған кино қожайыны өзінің кезекті фильмнің түсірілімін француздың кәсіби операторы Эрик Гишарға сеніп тапсырып, актерлік ансамбльде мұқият таңдаған. Басты рөлдерге отандық жас актерлер Берік Айтжанов пен Қарлығаш Мұхамеджанованы және әйгілі Жерар Депардьені бекітіпті. Бұл менің қазақ киносындағы алғашқы рөлім емес екендігін баршаңыз білесіздер әрине. Бұған дейін Шымкент қаласына барып, Сәбит Құрманбековтың фильміне түскен болатынмын. Өзіме Қазақстан деген елді аштым. Жалпы мен көп саяхаттайтын адаммын. Еуропадан өзге Кавказ жерін, Өзбекстанды да шарладым. Бірақ жанға жайлы қонақжайлылықты, ерекше жылылықты осы Қазақстаннан сезіндім. Сондықтан да қазақ режиссерлері фильмдеріне шақырып, рөл ұсынса, студен бас тартпаймын. Бұл фильмде маған сценарий қызық болды. Күйзеліске түсіп, рухани дағдарысқа шыраған кейіпкердің болмысы жаныма жақын келді. Сондықтан осы рөлге бірден келісімімді бердім. Фильмде Депардье Анатолий аты француздың танымал акустика маманының рөлін сомдайды. Ал Берік Айтжанов қазақтың қарапайым жігіті Абайды ойнайды. Тағдырдың жазуымен қос кейіпкер кездесіп, көптеген қиындықтарды бастан өткізеді. Encore des fautes ? Non. Bon. Stop. Давай еще. Анатолий приехал сюда, чтобы найти себя, обрести. Анатолия Қазақстанға өзінің балалығын еске алып, өткен күндердің естеліктерін табу үшін келді. Ал менің кейіпкерім керісінше, осының барлығын өзі саналы түрде жоғалтқан. Оған қайда барып, не істері маңызды емес, тіпті басы ауған жаққа кете береді. Фильмде оны Анатолия ертіп жүреді. Қарап отырсақ, екеу бір-біріне қарама-қайшы образдар. Выходим из машины и уходим, куда глаза глядят. Анатолия кішкене кезінде ағасының өлімінен соң есту қабілетінен айырылып сөйлеуден қалады. Кейін ата-анасы оны Қазақстанға келіп, қолы жеңіл емшіден емдетеді. Францияда абаймен достасып, оның шақыруымен Қазақ даласына жол түскен Анатолия балалық шағының сол бір кезеңін еске түсіреді.
Есту қабілетінен айырылған кейіпкерімнің қазақ жерінде ең бірінші естігені дала дауысы болатын. Менің рөлім сол сәттерді еске түсіру арқылы өрбейді. Өз басым дала дауысын өте жақсы көрем. Себебі даланың өз ырғағы бар, өз әуені бар. Құлақ тұрып тыңдаған адамның жанын тыныштандыратын құдіреті бар. Бұл фильм маған осы қырынан да қызықты. Картинада тек кейіпкерлердің болмысы ғана көрсетілмейді. Мұнда тұтастай Қазақстанның сұлулығы паш етіледі. Адам жаны мен табиғатының әсемдігі үндестік табады. Қазақ және француз киногерлерінің шығармашылық үндестігі мамандарға өзара тәжірибе алмасуға мүмкіндік тудырды. Жас актерлер алты құрлыққа шыққан Депардьеден тәлім алса, майталман актер өз кезегінде қазақ тілін меңгеруге кірісіпті. Жарайды, жақсы. Жарайды, жақсы. Абсолютно все. Жерар Депардье кино өнерінің шоқтығы биік жұлдызы ғой. Осындай майталман маманмен бірлесіп жұмыс жасағаныма өте қуаныштымын. Себебі түсірілімнен мол тәжірибе алудамын. Жалпы атақты актердің мол тәжірибесі тек маған емес, осы түсірілім алаңындағы барлық жанға пайдалы деп есептеймін. Оның түсірілім барысындағы сабырлығы, бірнеше дубльді ерінбей қайталап жасауы, актерлік ойыны барлығымызға сабақ. Танымал актер мен кәсіби режиссердің тандемімен фильмнің сәтті шығарына сенімім мол. Фильмнің түсіру жұмыстары қыркүйек айында Алматы облысында басталып, кейіннен Астана қаласында жалғасты. Қазан айының басында түсірілім тобы Шарын шатқалында болса, қазір Қапшағай төңірегінде өз жұмысын жалғастыруда. Ал түсірілімнің соңғы сәттері қараша айында Францияда өтетін болады. Көркем туындыда Қазақ сахарасының дауысын, тыныс тіршілігін көрсететіндіктен фильм авторлары ел астанасынан бастап көсілген қазақ даласының бар сұлулығын көрсетуді ұйғарған. Қазақстан бұл сиқырлы ел ғой, және Эрик Гишар екеуміздің мақсатымыз осы сиқырлы елді шынайы көрсету. Бұндағы басты идея мына, біз енді айтып отырмыз, әлемдегі екі Астана, Париж бен Астананың арасындағы бір рухани байланыстар. Фильм енді мазмұны өздеріңіз білесіздер, бұнда жағы негізінен Астананың өзіндік бір келбеті, рухани келбеті. Астана мен осы біздің Қазақстан жеріндегі бір әртүрлі көп құлаққа жаңа жете бермейтін бір әртүрлі жаңағы симфония, музыка. Яғни мысалы мына фильмді сүрушілердің айтуынша, жалпы біздің ойымызша кез келген қаланың, ірі қаланың бір өзінің ритмі болады, өзінің бір музыкасы, өзінің бір симфониясы болады. Міне мына фильмде осы екі Астананың, Париж бен Астананың арасында осындай бір үйлесімділік іздеу. Негізі фильм мағынасы осы. Ешбір зорлық зомбылықсыз адам жанының арпалысы кейіпкерлер арқылы көрініс табатын көркем фильм жыл соңына дейін түсіріліп бітеді. Ал келер жылы қалың көрерменге жол тартады. Халқымыз дара